Сарағаш ауданындағы Малшылар ауылы Әлімтаудан Көксарай су қоймасына шамамен 100 шақырым жер. Негізгі тас жолдан бұрылып, ой шықырлы соқпақпен, елсіз даламен бірнеше сағат жүрсеңіз, алдыңыздан киіз үй мен темір вагон, темір сыммен өрілген қоралар шығады. Бұл жерде Әлімтаудан отар-отар қойын айдап әкелген шопандар жатыр. Жайылым сәл жақсы да мына жерде. Жайылым, жайылымға болып келдік қой, болмаса. Енді ода жүре бермейміз бе? Жоқ, еш нәрсе. Көксарай оңтүстіктегі Шардара су электр станциясының қуатын арттыру мақсатында осыдан 10 жыл бұрын салынған су қоймасы. 2,5 ай бұрын қуаңшылықтан қашқан малшылар 3 күн жүріп осында тоқтаған. Мұнда жеткенше біраз мал өлген, енді міне жаңа жайылымды жерсінбеген жүздеген қой да тағы ауырып жатыр. Аузына жара шығады. Қаңайына, аузына жара шығады. 100-ден астам қой ғой, бөлек айтады. Бақыт сияқты шаруалардың көбі осының өзіне шүкір дейді. Бұл жер болмағанда мал түгел қырылып қалар мен. Әлімтаудан келген 3-4 адам бір вагонда тұрады. Шамамен 20 шаршы метрлік 4 дөңгелекті вагонды олар айына 40 мың теңгеге жалдаған. Ық демесеңіз, іші суық, от жағады. Қар түскенде елге қайтамыз дейді шаруалар. Бірақ ауылда да жем-шөптің мәселесі әлі шешілмеген. Түркістан облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы облыста қуаңшылықтан қысылған 736 шаруаның ұлттық парк, орман қоры мен суы тартылған Көксарай су қоймасы сияқты 842 мың гектар жерден әуелі шөп орып, сосын мал жаюына рұқсат бергенін хабарлайды. Бұдан басқа көмек қарастырылмаған. Биыл Қазақстанның көп өңірінде жауын жаумай құрғақшылық қысып, жұрт малынан айырылды. Қуаңшылықпен күресу үшін Маңғыстау мен Қызылорда облысына үкіметтен қаражат бөлінген, ал Түркістан облысында төтенше жағдай жарияланбағандықтан қаражат қарастырылмаған. Мәншүк Асаутай, Диляра Иса, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.